Қалай шаршамай келе жатыр? Тіл түсіп қалыпты, өзі қарасаң жерге. Жерге тиіпті ғой. Міне, міне. Қазір шабады саған бұл. Міне. Аналар қайда? Олар қалып қойды енді, міне. Айтпа, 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 айтпа. Оларға айтпа. Қазір келіп оларға масқара қылып жүр атып. Атайын енді, жыраға түсіп. Анау ашыққа түсейін деп жатыр. А, ашыққа түсейін деп тұр ма? Жыра емес па алды? Жоқ, жоқ. Сексеуіл баяу жинақтап келе жатыр ғой. Бля, талай киік, жына киік. Әрі көрдің бе, ашыққа қарай қашпайды ол. Көрдің бе, жыраға қарай салды. Алла жоқ па? Ар жағынан былай қарай. Ар жағынан былай қарай салды. Вот, кәлия, байқа. Мына жерде жыра болады. Асты ашық. Бақа ойлап қашып айырылып қалмайды қазір. Ой, оған түспейді, бақа ойлап қашады ғой. Көрдің ба? Бақа ойлап қашады. Аяғын тұрмайды ғой. Бақа ойлап қашты, көрдің ба? Қарап қояды әке. Бас енді алла келіп қалып атып тастап жүр. Тас тарс еткізбей, олар келіп қалады ар жағынан. Ар жағынан келеді да сосын қаямыз шығып қаламыз. Бақа ойлап қашады, айттым ғой сізге. Оған жағы жерде ату керек еді. Я, давай атайық енді, айырып қоямыз. Мә, ұстап түсіріп отыр, сен атқан. Түсіріп отырамын ғой. Иә, давай. Шығар ғой. Жоқ, жоқ, мына жағынан қайтаршы маған. Мына жағынан қайтаршы. Ашыққа қарай. Қайтар. Бірақ атып түсірейін, ә? Құйрығын тістетпей, ә? Көттен атсам құйрығын тістейді. Давай. Мына жағынан қайтар. Қарап қояды артына. Қайтар былай, көкжал. Мынау адамға шапса, бұл мына жағынан қайтар. Ашықта. О, міне түсір енді. Енді түсір енді. А, атайын ба бізде? Боковойдан атайын, ә? Бірақ атайын боковойдан. Жақындағы атайын. Кетті ма? А, Рашид, ат. Атқан түсіріп тұр, қасқа. Иә, түсіріп жатыр, түсіріп жатыр. Міне. Давай, түсір. Әкел, әкел. Әне, таза, құйрығын тістеп алайын. Байқа, азан, секіру мүмкін. Ох, біле. Тоқтайды. Құйрығын тістеп қойды. Құйрығын тістеп қойды. Аяқтан кетті ғой. Тоқтайды, тоқтайды. Түсір, түсір, камерамен түсір. Құйрығын тістейін деп жатыр, құйрығын тістейін деп жатыр. Тістей берсін, тістей берсін. Арлан ғой, қанша екенбіз. Түрін қара. Түсір, түсір. Терезем жақ. Ай!